тағдыр кімге болсын тосын сыйлар дайындап тұрады. Бақытты сәттерден ләззат алып, бейқам өмірге үйренген жандардың басына үйірілген қиындықтар орны толмас қателіктерге жол салуы мүмкін. Өмірдің берген сынағын сый деп қабылдап, одан шығар жолды іздеудің орнына әлсіздікке бой алдырып, жеңілістің ащы дәмін тататындар да аз емес. Тағдырынан жеңілген адам кімді кінәлайды? Мүмкін өмірдің шырайын алдырған иірімі төзімділікті шыңдайтын өткел болар. Сол өткелден өтіп, өмір иірімінен тығырықтан шығу жолдарына қатысты кәсіби мамандар ақыл кеңесімен бөліседі. Алма өзін бақытты жан деп есептейтін еді. Күйеуі Асқармен 15 жыл отасқан, ортада Нұрбек атты ұлдары бар. Балам, тезет. Келіп қалады қазір. Ойымдамашы әке, үлгереміз. Сен жаңа көріп келдің ғой, ояндым өзі. Иә, телефонмен сөйлесіп жатыр. Бір құттықтап жатыр. Әке, дастарханды жайнатып жібердік қой. Әрине, 365 күнде бір келетін атап өтетін күн. Туған күн дегендей. Туған күніңізбен, туған күніңізбен, туған күнің менен, жаным менің туған күнің мен. Сенің туған күніңмен құттықтаймын. Жасыңа жас қосылып, басыңа бас қосылып, арамызда ойнап күліп жүре берші. Анашым, туған күніңізбен, біз сізді жақсы көреміз. Жандарым менің, қандай керемет, мені бір қуантып тастадыңдар. Мынаның бәрін қай уақытта дайындап үлгеріп жүрсіңдер? Өздерің әзірледіңдер ма? Әрине, өзіміз дайындадық. Мейрамханадағы аспазшылармен түсті. Бәсе, қай уақытта дайындап үлгеріп жүр десем, сендер аспаздыққа жоқсыңдар ғой оның үстіне. Балам, айтып қойғаның не? Ондай дайды ғой балам екен. Енді сырды да білдіру керек қой. Жандарым сол. Сендерге өте ризамын. Бақытты болып тұрмын кәдімгідей. Тосын сыйларың өте керемет, рахмет сіздерге. Анашым, туған күніңіз тойлайық. Рахмет, балапаным. Ал, мен жасым құтты болсын. Жаным, бүгін бір өзімді жас күнімдегідей, ерекше сезіндім, бір қуантып тастадың мені. Енді, сені қуантпағанда мен қуантам, жар дегенде жалғыз әйелімсің. Ұлымыз саған тартып, саналы азамат болып өсіп келе жатыр, ия? Ия. Нұрбекке қарасам, бала кезім есіме түседі. Ауынмай қалған мен ғой, ия? Ия. Айтпақшы, саған екінші бала туып бер деп едім. Туып та бермедің. Жаным, енді ол менің қолымда тұрған дүние емес қой. Жаратқанның бергені ғой енді. Жарайды. Менің Асқарға деген махаббатым тура жас күніміздегідей. Ол мені таң қалдырудан жалықпайтын адам. Осы 15 жыл ішінде оған деген құрметі мен сүйіспеншілігім еселене арта түсті. Жас кезімізде енді қызға баратыны бар еді. Бірақ Нұрбегіміз дүниеге келген күннен бастап, бар мейірім мен зейінін тек бізге отбасымызға ғана бөліп келе жатыр. Бүгін туған күнімді ұйымдастырғанның өзі бір мен үшін сый болды. Қасқа бағымды аңдып, қалауымды айтпай біліп отыратын күйеуімнің болғанына қуанамын. Саған бір көмекші алып келсем, қалай қарайсың? Қандай көмекші? Біздің отбасымыз бір аса бір үлкен емес қой. Өзіміз азғантай адамбыз, үй шаруасына өзім үлгеріп жүрмін барлығына. Ал мен үлкен болғанын қалаймын. Енді бұл туралы сөйлесіп едік қой. Жоқ, біз бұл туралы сөйлескен жоқ. Маған көмекшінің мүлдем керек жоқ. Оның үстіне ақша құртып не істейміз? Ал мен саған тегін көмекші әкеп. Кімді? Енді мен екінші әйел алсам. Сен бәйбіше болып, қолыңды жылы суға салып отыра берсең,
жақсы емес пе? Қалжыңдай бермеші. Мирас айтып. Жарайды. Қойшы енді. Екінші әйел дейтін ол не сұмдық? Мен бұл нәрсені мүлдем құптамаймын. Сен солай ойлайсың, иә? Иә. Жарайды. Бүгін бұл туралы сөйлеспей қояйық. Мүлдем сөйлеспегеніміз дұрыс деп ойлаймын, Асқар. Ол жағын енді сенің тәртібіңе қарай көреміз. Мыналардың бәрі қайда кеткен? Бөлмелеріне кіріп алған ба? Қалай айтсам екен? Тіке айта салайын, түсінетін шығар. Алма? Алма? Аужан, шақырдың ба? Иә, отыр. Әңгіме бар. Не болып қалды, тыныштық па? Алма, мен еркекпін. Өзің білесің, енді салтымызда бірнеше әйел алу деген бар. Енді әйел аласың ба? Таңдап берейін мүмкін. Мен рас айтып отырмын. Немене? Иә, мен екінші әйел алам. Жоқ, түсінбедім. Не деп тұрсың? Алма, сен ақылды әйелсің. Түсінетін шығар деп ойлаймын. Асқар, жетер. Жыдамның да шегі бар. Мұндай орынсыз қалжыңдарыңды енді көтеріп отыра алмаймын. Бұл қалжың емес. Мен сен сүйем. Тағы басқа ғашық болдым. Енді екеуіңнен де бас тарта алмаймын. Ал мен қарсы болсам ше? Сен қарсы болмайсың. Сен ақылдысың ғой. Жоқ. Қарсыласпа. Оныңнан түк шықпайды. Мен некеге тұрып қойдым. Бүгін ертең тоқалымды үйге алып келемін. Маған соншалықты қиянат жасайтындай мен саған істеп қойдым? Маған ұрпақ керек. Білуімше, сен енді бала туа алмайсың. Оңбаған ал деп тұрсың. Мен ол әйелмен бір шаңырақ астында тұрмаймын. Алманы шынымен де жақсы көремін. Бірақ басқаға деген сезім оянып кетті. Алмадан да, одан да бас тарта алмаймын. Алма өмірімнің мәні, менің тірегім. Бірақ екінші әйелім мен үшін сезім отын қайта тұтатқан, жүрек дүрсілін одан әрі жиілеткен жан болды. Ол қыздан бас тарту мүмкін емес. Еркелігі, қылығы, барлығы да баурап алды. Не де болса, алманы көндіруге тырысамын. Көнбеске амал да жоқ. Менің мойнымда отыр. Егер кететін болса, онда түксіз қалады. Не ойласаң, оны ойла. Бәр бойың ісің аспайды. Мен сенен рұқсат сұрап тұрғам жоқ. Бұл жай ғана ескерту. Баған екен. Алма өзін бақытты жан деп есептейтін еді. Күйеуі Асқармен 15 жыл отасқан, ортада Нұрбек атты ұлдары бар. Алманың туған күніне Асқар мен Нұрбек арнайы дастархан жаяды. Тосын сыйға шынайы қуанған Алманың қуанышында шек жоқ еді. Екінші әйел аламын деп айтқан Асқардың сөздерін қалжыңға балап, мән бермеген Алма бір күні күйеуінің шынымен де үйге тоқал алып келетінін білет. Осы біздің. Әйеліңнің бөлмесі қайда? Менің әйелім сенсің. Әйелің деппін ғой, бәйбішеңнің. Сен де шымшып сөйлеген жақсы көресің, ә? Менің шашымды жұлып жүрмесін. Айттың ба оған? Иә, айттым. Ол саған іштеме демейді. Бұл үйдің еркегі мен. Бұл үйде бәрі де маған бағынады. Ал сен? Маған бағынасың. Солай ма? Құдайым ау, сен мені есімнен тандырып жатырсың.
Алма? Иә? Жаным, бізді таныстырмайсың ба? Жаным деме? Иә, сіз байпшесі шығарсыз. Мен Гүлназ, тоқалмын. Қалай ұялмай соның бәрін түке айтып тұрсың ба? Басқа қалай айтамын? Асқар, сен айттым деп едің ғой? Алма, бастамаш. Не бастамаш? Керек емес, үндеме. Мен аузым жаппа. Мен енді ештеңе деп те айтпаймын. Түсінуімше, менің сөзімнің түк қадірі жоқ екен. Өзіңді ұста. Маған не болды? Өзім ұстап тұрмын, көріп тұрсың. Тоқалың тірі ғой. Білесің, егер мен өзімді ұстамаған жағдайда, әңгіме мүлдем басқаша болатын еді. Алма, бастама. Қалай дәртің барды айтшы? Қыздар, екеуің де тату болыңдар. Екеуің де менің айтқанымды істейсіңдер. Егер менің айтқанымды тыңдамасаңдар... Не істейсің онда? Басқа Асқармен танысасың. Сен қатты кеткен жоқсың ба? Жоқ. Сен де, ол да менің әйелімсіңдер. Қалай сөйлесем де өзім білем. Сенің осы мінезіңді жақсы көрем ғой. Істемді кеткенің ұнайды. Екі бірдей әйелді құшып сүйген қай еркекке ұнамасын? Ойын ашып айтпаса да, еркек болған соң бәрі де қалайды. Екі бірдей әйел күтімін жасап, асты үстіне түсіп жатса, кімге жаман болсын? Әлеуметтік желде де, былай өмірде де тоқал тақырыбы жақсы талқыланатын тақырып. Екінші әйел немесе тоқал алудың мәселесі әзілмен болса да айтылып қала беретін болған. Әрине, екінші әйел алу сол арқылы қазақтың санын көбейтіп, оң жақта отырған қыздар санын азайту жақсы, бірақ бәрі де солай болып жүр ме? Оған отбасының түтінін түтетіп отырған әйелдер қарсы болып жатады. Қанша дегенмен заманауи тұрғыда ой өрбітіп үйренген жандар үшін бұндай жағдайға көндігі қиын. Саламатсыз ба? Сәлем, балақай. Сен Нұрбексің бе? Иә, Нұрбекпін. Біз таныс бедік? Жоқ. Таныс болайық. Мен сенің анаңмын. Екінші анаңмын. Түсінбедім. Сен білмейсің бе? Мен сенің әкең Асқардың екінші әйелімін. Немене? Иә. Енді сендермен бірге тұрамын. Жынданып кеткенсіз бе? Балақай, сен үлкен баласың ғой. Сен барлығында түсіну керексің. Асқар екеміз бір-бірімізді жақсы көреміз. Менің әкем тек қана анамды жақсы көреді. Қателесесің. Тыңдаңыз ханым, сіз алаяқ сияқтысыз. Қазір мен полицияны шақырам. Жарайды. Байқа, осы сөздерің үшін әкеңнен таяқ жеп қалма. Қандай тоқыл? Жынды ойын деген. Жан, жылап отырсың ба? Кім тиіс саған? Алма ма? Жоқ, Асқар. Маған ешкім тиіскен жоқ. Қалай ешкім тиіскен жоқ? Көзің ісіп кеткен, күні бойы жылағансың ғой сен. Айтшы енді кім тиісті? Асқар, тыңдашы. Мен үшін отбасыңда қиындықтар туғанын қаламаймын. Жан, сен де менің отбасымның бір мүшесісің. Олар сені құрметтеу керек. Айтшы енді кім тиісті? Нұрбек. Ол мені қабылдамады. Көп кішкенде болып қарашы оны. Қарада тұр. Әлі алдыңа кеп кешірім сұрайтын болады. Өзіңнің аузыңнан түсіп қалғандай ғой. Қандай болса да оныңды дұрыс емес. Асқар, олай істемеші. Мен жексұрын болып көрінгім келмейді. Онсыз да жөзекше деп айтқан сөзі жетіп жатыр. Немене? Жезөкше?
Қазір мен оған көрсетем. Айдағанға көнетін, айтқан дорындайтын қандай жақсы жан едім. Ал балақай, әкеңді қарсы ал. Нұрбек, ұят емес пе? Ұятты мұна, сізден үйреніп келе жатырмын мен. Ай, сені ма. Мені іштеңге білмейді деп ойлайсыз ба? Әлде анамның көз жасын байқамайды дейсіз бе? Ана әйелді алып келгеніңіз қайсасқаныңыз? Ол менің әйелім. Менің екінші әйелім. Үйге алып келем ба, жоқ па оны мен шешем. Түсіндің ба? Бұл үйде анам екемізде тұрамыз. Сіз шешімді жалғыз қабылдай алмайсыз. Әй, бала! Сен не маған ақыл үйретейін дедің ба? А? Асқар, Нұрбек, сендерге не болған? Дауыстарым қатшап жатыр ғой. Сен не, балан маған қарсы қойып? Сенің сөзін сөйлеп атыр. Ешкім қарсы қойған жоқ. Анамды кінәлей бермеңіз. Балам, қойсаңшы. Әкеңе қарсы шықпа, мұның не? Құттықтайын. Актриса екенсің ғой. Ал сенің бұл өнеріңді мен білмеппін. Баланы маған қарсы қойып қойып, енді түк білмегендей тұрсың қараш. Асқар. Жетер болды. Екеуің де өндеріңді өшіріңдер. Гүлназға бір нәрсе деп сөйлейді екесіңдер. Менің жақсылық күтпеңдер. Бұл жерде менің сөзім заң. Түсіндірім, менің сөзім заң. Анамды түсінбеймін. Не деген адам? Әкемде қала кешіріп отыра береді. Опасыздық жасап жүр. Екінші әйел деген қайдан шыққан? Менің бұрынғы жанашыр, отбасын ойлайтын әкем қайда? Егер де әкем ары қарай анамды ренжітетін болса, шыдамымда шегі бар. Анамды алып кетемін. Ешкім де маған кедергі бола алмайды. Анашым, әкем үшін болса жыламаңызшы. Кетейікші, нағашыларыма барайық. Мен әкеммен тұрғым келмейді. Олым, олай демесеңші. Оның үстіне мен саған қанша мәрет айттым әкеңе қарсы шықпа деп. Әкең сенде жалғыз. Мен де әкеммен жалғызмын ғой. Бірақ мен емес, ана әйел таңдап отыр. Жыламаңызшы. Әкем сіздің көз жасыңызға да тұрмайды. Үйге бөтен әйел кірсе, өз әмірін жүргізетін болса, бұл балаға өте ауыр тиеді. Себебі түп сана түсінігінде баланың өзі әкесін анасынан басқа өзге әйелмен бөліскісі келмейді. Жас жеткіншектің мұндай жағдайда психологиясы зардап шекпес үшін әкесі баласымен жақсылап бұны талқылау керек, түсініскені дұрыс. Әке махаббаты кез келген қиындықты жеңе алады. Бірақ баланың сезімін бейжай қалдыратын болса, жүректегі жылы сезім кек пен өшпенділікке айналып кетуі мүмкін. Алма өзін бақытты жан деп есептейтін еді. Күйеуі Асқармен 15 жыл отасқан, ортада Нұрбек атты ұлдары бар. Алманың туған күніне Асқар мен Нұрбек арнайы дастархан жаяды. Тосын сыйға шынайы қуанған Алманың қуанышында шек жоқ еді. Екінші әйел аламын деп айтқан Асқардың сөздерін қалжыңға балап, мән бермеген Алма бір күні күйеуінің шынымен де үйге тоқал алып келетінін біледі. Алманың қарсылығына қарамастан Асқар Гүлназ есімді қызды үйіне екінші әйел ретінде кіргізіп алады. Күйеуінің бұл қылығына Алма ренжіп, ал Гүлназбен танысқан Нұрбек түк түсінбей қалады. Гүлназ бірінші күннен бастап әке мен баланы бір-біріне қарсы қоя бастайды. Оған шыдамаған Асқар бар кінәні әйелі Алманың мойнына іліп, ана тәрбиесінің ақсаңқы екенін бетіне басады. Ал, қалыңыз қалай? Мен келгелі бір сөйлемедіңіз ғой. Сіз маған ренжімеңіз. Менің махаббатым шынайы. Мен Асқарды бағалаймын. Ол да мен шын сүйеді. Сонда өз сүйгеніңмен бөлісе аласың ба? Иә, бөлісе аламын. Ең бастысы менің қасымда болса бұл. Мен Асқарды жақсы көремін. Ол да мен шын сүйеді. Ол да кезінде маған солай деген. Ол сізді де сүйеді. Сізді ұмытып кетті деп ойламаңыз. Еркектердің жүрегі кең ғой. Бір әйелді ғана жақсы көре алмайды. Бірнеше рет ғашық болады. Мүмкін сізге
Осыған дейінде опасыздықтар жасаған шығар? Өзіңіз білмедіңіз, сезбедіңіз. Сонда осыған дейін сендер не? Көңілдес болдыңдар ма? Жоқ. Мен ақ некемен тұрмысқа шықтым. Мен үшін абыройым маңыздырақ. Абырой туралы сен айтпай қой. Мына жағдайды сен атаңаңа қалай түсіндірмекшісің? Бұл менің өмірім. Басқалардың пікірі мені мүлде қызықтырмайды. Гүлназ, Жан, бергеш. Жан, бүгінгі күн қалай еді? Жақсы, алмамен біраз әңгіме айттық. Солай ма? Иә, маған үйреніп қалған сияқты. Ақылдым сол, сенің ақылың бар ғой. Ал сол ақылым үшін маған не бересің? Сенің ақылдылығың үшін мынандай бір сыйлығым бар. Тұр, қашып. Керемет! Рахмет саған! Маған құйып қойғандай ғой, рахмет! Өзің үшін арнайы тапсырыспен алдым. Рахмет саған жаным, сүйем сені. Алма, қараш, құйып қойғандай, е? Е, бәйбіше, сізде бұндайдың түр-түрі бар шығар. Не деген менде ұлтып бердіңіз қой? Мен ондайларға мүлдем қызықпай дегем. Қалай қызықпауға болады? Әдемілік деген әйелге тән дүние ғой. Бұл қалай болғаны? Қанша жыл отасқан кезде маған алып бермеген сыйлықты мына қызға алып беріп отыр. Мен шынымен де бұл адамды қатты сүйдім. Әлі де сүйем. Бірақ қанша жерден өзіме қиянат жасап жатқан болса да, сүйетініме іштей ішім ашиды. Өз-өзіме не істесем болады? Неге сонша көмпіс болып жүрмін? Енді менің жаратылысым бөлек болып тұр ғой соған қарағанда. Жаным, мен бірдеңені дұрыс емес айттым ба? Жоқ, бәрі дұрыс. Жүр, бөлмеге сөйлесейік. Әкем анамды тағы да жылатты. Айтқан сөзімді түсінбейді екен, енді бар әңгімесі менімен болады. Еркектерше сөйлеспесем болмайын деп тұр. Маған тағы да алтын жүзік алып берші, армандап жүредім. Жан, сен не айтсаң орындайын ғой, білесің ғой. Шық, әкеме сөйлесуім керек. Қайда шығам? Бұл менің де үйім ғой. Шық деп тұрмын ғой. Ей, бала, сіз мен түсінбеген сияқтысыз. Сен қалай-қалай сөйлейсің өз? Не, ұнамай тұрма? Осыдан дәтіңіз барса, әкем жоқ деп есептеймін. Анам не үшін жылап отыр? Мен қайдан білейін? Ішіне кіріп шықты ғой дейсің бі? Әке, бұның дұрыс емес. Қате ғой? Не дұрыс емес? Не дұрыс емес? Бұл менің анам ғой. Қалай ғана дәтіңіз барады? Жасық шағым сізге арнаған, маған арнаған. Сонда айтқан рахметіңіз осы ма? Мына жас әйелге айыр бастап жүрдіңіз бі? Балам, сен менің жасыма келгенде бәрін түсінесің. Ой, айтыңызшы, мен не түсінім керек? Ол деген махаббат, түсінесің ба, махаббат. Ал ол махаббатқа жеткен де бар, жетпеген де бар. Осы сезім-сезім деп жүрген кезде, тізеңіз құшақта қалмаңызшы. Мына бала қазір маған бұлай сөйлеп тұр. Ертең не болады? Шамамен 2-3 жылдан кейін үлкен жігіт болады. Сол кезде жағадан алмасына кім кепіл? Алма мүлдем еркелетіп жіберген. Сөздің даудан қалған.
Мен мұндай бала тәрбиелеген жоқпын. Барлығы да шешесінің тәрбиесі. Әке, мен сізге соңғы рет айтам. Осыдан анамның жылағанын көретін болсам, сіз және анау әйел ренжітетін болса, нағашыларыма кетіп қалатын боламын. Кетсең кете бер бар. Сендер ешкімді ұстап тұрған жоқ. Әке, мен сізден бұны айтып күткен жоқпын. Не туралы сөйлестіңдер? Ой, естімегендей болмашы. Сен маған реншіп тұрсың ба? Неге маған бұлай қатты сөйлесің? Жан, мен саған қалай ренжі алам? Сен маған қараңғы түнде жарық беретін шамшырағымсың ғой. Қалағаныма біртіндеп қол жетіп келе жатқан сияқты. Мен жарадым. Біреудің отбасын шайқалтқаным дұрыс болмады. Бірақ, мақсатыма жету жолында ештеңеден де тайынбаймын. Егер де Алма мен Нұрбек жолыма тұратын болса, оларды да алып тастауға қауқарым жетеді. Бүгінгі сыйлық менің көңілімнен шықты. Қымбат екен. Осындайдан тағы да бірнешеуін алдыртып алсам, одан кейін шотқа біртіндеп ақша жинай бастау керек. Сыйлыққа алтын сұрау керек. Ертең күннің қандай боларын кім білсін? Егер менен бас тартар болса, онда қайтадан бұрынғы өміріме қайтып барам. Ал мен болсам, қайыр сияқты инсанап өмір сүргім келмейді. Бұл жерде қалып, барлығына елік ету үшін ана екеуінен құтылу керекпін. Асқар ақымақ. Менің әр айтқан сөзім тыңдайды. Бұйыртса, дегеніме жетем. Жас қыз тоқал, өзінің сұлулығын, еркелігін, қылықтылығын пайдаланып, кез келген ер адамның жүрегін елжіретіп, өз дегенін жасата алады. Ер адам үшін сүйгеніне алып беретін қымбат сыйлық қалтадан қатты ұрмайды, тіпті ол шығынды көңілге де алмайды. Себебі жас ойнастың әр айтқан сөзі заң. Ал сол кезде бірінші әйелдің сезімін сөзбен жеткізу өте қиын. Реніш пен өкпе ақыл ойды тұмандап алады. Мұндай жағдайда жақын адамның немесе психолог маманның көмегіне жүгінген абзал. Бірақ егер ондай жағдай болмаса, өзін сабырға шақырып, болған оқиғаларды ой елегінен өткізу керек. Өмірім не болып бара жатыр? Бақытты отбасының шаңырағы шайқалды деген осы шығар. Асқар екеуміздің ортамыздағы сезімнен тек күл қалмаған сияқты. Барлығын сыпырып серіп жинап алғандай. Ал мен болсам, оны әлі де сүйем. Тек жауап ретінде ештеңенде қабылдап жатқан жоқ. Қазір барлығына қосылтеп кетіп қалмақ кеп тұр. Бірақ қайда барам? Кімді паналаймын? Баламды өсіп қалды. Ер жігіт бол. Маған болсып қояды өзі. Ұядан не көрсе, ұшқанда соны ұрасын дегендей. Ертең ұлымның тағдыры не болмақ? Әкеден көргенін қайталайтын болса ше? Жоқ. Мен не ойлап кеттім? Жеңілуге болмайды. Егер де Асқардың жүрегінде маған деген бір титтей де сезім қалған болса, ол мен тастамайды. Ол мені тоқалға айырбастайды дейсің бе? Жалыққан соң оны да тастап кетер. Гүлнәз, саған не болды? Кім дейсі саған? Ешіңе. Қалай іштеме? Кім дейсі саған? Кім ренжітті айтшы? Жоқ. Өй, қалай жоқ? Сен оңайшылықпен жылайтын адам емессің ғой? Туф, Асқар сұрамашы. Жалғыз қалдыршы мені. Түсінікті. Сен жасырып отырсың, ә? Неге айтпайсың? Мен үшін отбасың мен қиындықтар туғанын қаламаймын. Аналар тиісті ма? Жоқ. Тұзақ құрып жатырым. Онда тұрған не бар? Егер де оларда мен күндей мүмкіндік болар болса, мені баяғыда қуып шығатын еді. Неге өтірік айтасың? Алма ма, әлде Нұрбек па? Нұрбек,
сенің ұлың. Мен оны да жақсы көремін. Бірақ неге мен әлі күнге дейін жақтырмайтын түсінбеймін. Шешесі қарсы қойып отыр ғой. Мен олармен сөйлесем. Өтінем, тек ұрыспашы. Маған одан сайын қарсы болғандарын қаламаймын. Сен күні бойы жұмыстасың. Бұл үйде қалатын менмін ғой. Маған бірден кестеп қояма деп қатты қорқам. Өмірім үшін қорқам. Біліп едім. Олардың менің пікіріммен, таңдауыммен санаспайтынын білген едім. Білсем де үндемей жүрдім. Түсінетін шығар, ағыма жығылатын шығар дедім. Бірақ оның бірі де болмады. Күн өткен сайын басыма шығып бара жатыр. Бүгін Гүлназды жылатып қойған. Ал ертең не болады? Жыламашы ол. Мен олармен жақсылап сөйлесем. Саған неге сонша шүйлік еді? Күштер тас бара жатса, менмен күреспей ме? Өтінем, тек ұлыңмен ұрыспашы. Ұрыспайым деп уәде берші. Жоқ, Гүлназ. Мен олай істей алмаймын. Өйткені олар менің таңдауымды құрметтеу керек. Осымен іс бітті. Осылай оңай бітетінсіз деп ойламаппын. Анашым, рахмет, тамақ дәмі шықты. Рахмет, балам, ас бос. Иә, мен сіз тамақтарыңнан қалай өтіп отыр? Әке, сағандығы әлі күн. Сен неменеге дікең-дікең етесің? Әкең екенімді ұмытып қалдың ба не? А? Жоқ, енді Асқар, тағы неменеге ұрыс шығарып отырсың? Не болып кетті өзі? Не болып кетті? Гүлназға кім тиісті? Айналайын әке, оның бүгін біз көргені жоқпыз. Не айтып отырсыз? Ей, өтірікші! Сен көрмесең, білмесең, өзінен өзі жылап отыра ма? Жыласа жылай берсін. Сендер құрмет дегенді білмейді екесіңдер. Егер қалауларың осы болса, алыңдар. Бірақ біліңдер, бүгіннен бастап екеуіңді бұл үйден көрмейтін болайын. Асқар, нағыл деп кеттің, сен түсінген жоқ мұсын да бізді үйден қуып тұрсың ба? Дәл солай. Менің таңдауымды, қалауымды қолдамайды екенсіңдер. Екеуің жабылып Гүлназды жылатады екенсіңдер. Барыңдар, қанша шыдайды екенсіңдер. Күн көре алмай қайтып келген кезде мен қабылдап алады деп ойламаңдар. Айтып отырсың сен, Асқар. Не үшін сонда бұның бәрі? Алма, мен сенің сөзіңді естігім деп тұрған жоқ. Жыныма тиме, кетші! Әке, адам емес екенсің. Бүгіннен бастап сенде ұлың жоқ деп есептей бер. Ой, сенде ұлдан садаған кетейін. Ұл боп та бір оңдыртқан жоқсың. Сізде бір әке болып жартқандай. Жүріңіз, анашым. Жалыншы болмаңыз. Балам. Жүріңіз. Болды. Бәрі де бітті. Енді Гүлназым жыламайтын болады. Асқар, тұршы. Асқар, тұр. Қойш. Сен жұмысқа бармайтын бедің? Не керек саған? Қандай жұмыс? Сен мен ойнап тұрсың ба? Жұмысқа бармағаныңа бір ай болды ғой? Мен ақшам біт қалды. Сенің несе карталарында бұғатталып тұр. Мен жұмыстан баяғыда шығар жіберді ғой. Мен кәз жұмысын... Осы жата бересің ба? Мен не ағыл дейсің маған? Мен үшін жұмысқа тұр, реттел. Сен немене? Қарының ашып жүр ма? Жейтін тамағың болмай жүр ма? Маған тамақ керек емес. Маған ақша керек. Әшекей бұйымдар алмаған мақанша болды. Сосын, соңғы күндері сен маған мүлдем көңіл бөлуді қойдың. Кетшей, бірақ. Енді сенің еркелігіңді көтеруің керек.
кезінде осы еркелігіме сынған жоқсың ба? Ол кезде сенің еркелігіңді көтеретін ақшам болды. Ал қазір ол менде жоқ. Солай ма? Онда мені тыңда. Жұмысқа тұрып менің жағдайымды жасайсың, болмаса мен кетем. Кетем? Бұл қайсасқан. Не естісең сол? Сен ақшасы маған керек емессің. Айтпақшы, сейфте тұрған ақшадан шамал алдың. Салонға бару керек. Қанша? Ой, бір ақшан көптей сұрадың ғой. Шамалы дедім ғой. Жарайды. Барш. Алма өзін бақытты жан деп есептейтін еді. Күйеуі Асқармен 15 жыл отасқан, ортада Нұрбек атты ұлдары бар. Алманың туған күніне Асқар мен Нұрбек арнайы дастархан жаяды. Тосын сыйға шынайы қуанған Алманың қуанышында шек жоқ еді. Екінші әйел аламын деп айтқан Асқардың сөздерін қалжыңға балап, мән бермеген Алма бір күні күйеуінің шынымен де үйге тоқал алып келетінін біледі. Алманың қарсылығына қарамастан Асқар Гүлназ есімді қызды үйіне екінші әйел ретінде кіргізіп алады. Күйеуінің бұл қылығына Алма ренжіп, ал Гүлназбен танысқан Нұрбек түк түсінбей қалады. Гүлназ бірінші күннен бастап әке мен баланы бір-біріне қарсы қоя бастайды. Оған шыдамаған Асқар бар кінәні әйелі Алманың мойнына алып, ана тәрбиесінің ақсаңқы екенін бетіне басады. Уақыт өте келе әкесі мен ұлы тағы да ұрсып қалады. Оған себеп Гүлназға алып берілген жаңа тон еді. Жас тоқал үшін әке балаға қол көтеруге дейін барады. Гүлназ Алма мен Нұрбектен қысым көріп жүргенін айтып жылаған кезде Асқар тоқалын қорғау мақсатында баласы мен әйелін үйден қуып жібереді. Барлығы жас әйелінің бақыты үшін деп ақталады. Бірақ уақыт өте келе Асқар жұмысынан айырылып, ақшасы таусылады. Гүлназ, қанша ақша алдың? Қанша керек болса, сонша алдым. Сен есің дұрыс па? Ол соңғы ақша еді ғой. Ертең неңмен өмір сүресің? Оны мен емес, сен ойлау керексің. Гүлназ, сенен сұрайын деген бір мәселе бар. Бұрынғы сызылып тұрған мен сөзімде кетпейтін Гүлназ қайда екен? Ол Гүлназ сен ақшаңмен бірге жоқ болып кеткен. Ақымақ. Неткен ақымақ едің? Ей, сен үшін әйелімен баламынан айырылғанды білесің ба? А? Мен саған олай істе деп айтқан жоқпын. Таңдауды жасаған өзің. Сен маған ақша үшін ғана керек болдың. Мен де жақсы өмір сүргім келді. Олай болса бар. Ақшасы бір адамға тиіп ал. Талақ, талақ, талақ саған. Түсіндің ба? Кім е ол? Ұры болсаң, қу жанынан басқалатын түк жоқ. Кір! Сендер? Сендер қайдан шығыңдар? Көршілер шақырды. Не үшін? Сен олардың да мазасын алып бітіпсің ғой? Асқар. Саған не болып жүр өз? Мен сондаймын. Бұрын қасқар емес. Мынандай күйге қалай түсіп жүрсің? Құдай тасты бөлімнен ұрды. Сендерден айырылдым. Гүлназдың да шынайы бет пердесін ашып берді. Ол қайда? Кетіп қалды, ажырастық. Талақ. Бұрында сол әйел үшін бізден бас тартып едіңіз. Сол кезде қатты қателесіппін. Көзім тұманданып, не істеп, не қойғанымды білмеймін. Сендерден айырылдым, жұмысымнан да айырылдым, берекем де қашты. Енді байлық, ақшаның бәрі тек қолдың кірі ғой. Басы басың аман. Тірі болғанда не пайда? Қасымда сендер жоқсыңдар. Екеуің мені жек көретін шығарсыңдар. Енді Асқар
Біз бір отбасы емес біз бе? Қалай? Қалай дедің? Бір отбасымыз ғой. Алма. Балам, маған бір мүмкіндік бере аласыңдар ма? Қыздардың байлыққа қызығатыны жасырын емес. Бүгінде өзінен жасы едәуір үлкен ер адаммен ғашық болып емес, пайда үшін қосылатын жандар да жеткілікті. Ақшасы бар кезде кімде болсын сыйлы, бірақ қалтада көк тиын қалмаған кезде кез келген жанның шынайы бет бейнесі ашылады. Пайда үшін жүрген адамдар сол кезде сейіле қалады. Ал шынайы, жақсы көретін жақын жандар қолдау білдіріп, қашанда жанынан табылады. Нағыз бақытты одан қол жазып қалған кезде ғана түсіндім. Бақыт деген байлық емес, мансап емес, отбасың екен. Осыны бүгінге дейін түсіне алмай өткен мен ақымақ болыппын. Нұрбегім десейіп қалған, маған ақыл айтып қояды. Гүлназбен болған оқиғаны ұмытамыз деп уәделестік. Жас қыздың етегіне жабысып, мансап қуып кеткен мен отбасым қайта өзіне қабыл алды. Мен бақытты жанмын. Енді ұлым мен жарым үшін аянбай еңбек етемін. Біз қайтадан бақытты отбасы боламыз.